14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Эфирде әке мен әңгіме бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Азамат Байғалиұлы. Бүгін бізде қонақта айтыскер ақын Жандарбек Бұлғақов. Жандарбек, екіміз замандаспыз, құрдаспыз. Шынында айтшы, осы бала тәрбиесіне сен қаншалықты көңіл бөлесің? Енді түсінуге болады, іссапарлар бар, кездесулер, іс-шаралар. Айтыс дейміз. Енді бұрын отбасын құрмай тұрған кезде бұл тақырып ер азаматты көп ойландырады деп айта алмаймын енді. Бірақ өзіміз Астанаға келгеннен кейін, аға буын өкілмен араласқаннан кейін, болмаса мына замандағы болып жатқан жастарға қатысты, балалар арасында туып жатқан мәселелердің барлығы өзіңнің отбасың туралы, өзіңнің балашағыңның болашағы туралы ойландырмай қоймайды. Оған мектепте болып жатқан жағдайлар, я болмаса әлі мектепке бармаған балалардың арасында да қазір проблемалар қаулап кетті ғой. Соның барлығы шын мәнінде бала тәрбиесіне салғырт қарауға болмайтындығына бірден бір дәлел. Енді мен мүмкіндігінше балаларыма қазақи тәрбие беруге тырысамын. Өйткені өзіміз сол қазақи ортада жүргеннен кейін, қазақи тәлім тәрбие алып өскеннен кейін бір керемет бір арнайы кітаптар оқып, ізденіп, бала тәрбиесіне қатысты бір заманауи бір жаңалық ашқым келмейді. Осы қазақ отбасына тән, қазақ қыздарына тән, қазақ ер баласына тән ортақ тәлім тәрбиенің барлығын беруге тырысамын. Оған енді өзім ғана себепкер емес. Үйдегі аналарына да соны табыстаймыз. Одан бөлек ата-әжесі бар. Енді баланы тек қана отбасы емес, қоғам болып тәрбиелейді ғой. Сондықтан балаларымызды барынша жақсы орталарға апаруға тырысамын. Әңгімесі түзу, адамдарды қонаққа шақырып, балашағам солардың әңгімесін тыңдаған өзім тәрбиенің бірден бір құралы деп ойлаймын. Жалпы бала тәрбиесінде, Жандарбек, немерелердің ата-әжесімен қарым-қатынасы өте маңызды деп ойлаймын. Олар енді ата-әжесі Жетісуда, Алматы жақта, сендер Астанадасыңдар. Жалпы немерелермен ата-әжесінің қарым-қатынасы қалай? Менің әкем өте бала жанды адам. Тіпті бір тойға, я болмаса басқа бір отырыстарға барса, жұрттың баласымен ойнап кете береді. Сондықтан ол кісілер тығыз қарым-қатынаста. Енді Астанадан кейде Жетісуға өзіміздің ауылға барған сайын балаларды міндетті түрде апарып тұрамыз, апарып тастаймыз. Ортада бір шекара жоқ енді бір. Я болмаса телефон арқылы да өздері байланысып тұрады. Бірақ қарым-қатынастарын үзбеуге ата-анасы жауапты ғой. Кез келген баланың туған-туысымен қарым-қатынасының нық болуына бірден бір себептер адам ата-анасы деп ойлаймын. Сондықтан тек ата-әжесімен емес, өзімен қатар өсіп жатқан бөлелері бар. Басқа да туған достарымен қарым-қатынасының нық болуын біз қадағалаймыз. Жандарбек, енді айтақын ағамызды білеміз, құрметтейміз. Сенің осы айтыс өнеріне келуіңе сол кісінің тікелей әсері болды ма? Енді қазақта айтып жатады, әке көрген оқ жанар, шеше көрген тон ішер деп. Әлбетте, менің айтыс өнеріме тікелей келуіме себепкер әкем. Енді айтпесе, айтысқа жетелеп ертіп баруы, айтыскер ақындармен араластыруы, солардың отбасында тығыз қарым-қатынаста болу әкемнің менің айтыс сахнасына ерте келуіме және нәтижелі өнер көрсетуіме үлкен септігін тигізді. Әйтпесе менімен қатар шыққан ақындар көп, бірақ олардың әкесі айтысқа 30 жыл, 35 жыл еңбегін сіңірмегеннен кейін де олардың танылуы менен әлдеқайда төмендеу болғаны рас. Өйткені әлі күнге дейін, жасым қазір 30-ға таяса да әлі күнге дейін айтыс ақынның баласы ғой деп айтады да, Жандарбек деп көбінесе айта бермейді. Одан кейін айтыс сахнасына шыққан кезде әкесі кезінде осылай айтып еді, баласы қалай айтысады екен дегенде халықтың ішінде сұрақтар туды. Содан кейін де бәлкім менің өнер жолым халыққа қызық болған шығар. Енді айтыспен қоса біздің қазақы тәлім тәрбие алуымызға осы отбасымыздың осы өнерге жақын болуы да әсер етті деп ойлаймын. Өйткені отбасымызға келген қонақтардың барлығы да осы сөз ұстаған азаматтар болды, осы қалам ұстап жүрген азаматтар болды. Солардың қасында өскеннен кейін жыр, терме, өлең тыңдап жаттап өскеннен кейін ол да бір тәрбиенің құралы ғой. Сондықтан біздің осы қазақ тәрбие алып шығуымызға осы айтыс өнерімді өзінің септігі тиді деп ойлаймын. Ал сенің жаңағы әкем деп жатсың,
сол айтақын ағамыз, айтақын ағамызбен қарым-қатынасын қалай? Сен ол кісімен қаншалықты жиі хабарласасың? Қазір мен ер жеткен сайын бұрында да енді әкем барынша осы айтысқа байланысты мәселелерді менімен ақылдасып отыратын. Қазір ер жеткен сайын өмірдегі туындап жатқан әртүрлі сұрақтарға, я болмаса бір ағайын туыстың іс-шарасы бар, тек қана айтысқа қатысты емес. Қазір жасымыз ер жеткен сайын әкем үнемі хабарласып, ақыл-кеңес мен сұрап тұрамын. Кейде ол кісілер осы білгеніңді кісіден сұра, кісі білмесең кішіден сұра деген қағидамен бізбен де ақылдасып тұрады. Сондықтан ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Қайта бұл ақылдасу, ақылдасуда береке бар дейді ғой. Енді баласы мен әкесінің ақылдасуы істің нәтижелі болуына, істің берекелі болуына өзінің бір септігін тигізеді деп ойлаймын. Сондықтан әкем осы уақытта тек қана өнерге қатысты емес, кез келген сұрақты ақылдасып, пікірлесіп тұрамыз. Енді қазір қоғамда мындай сөз бар: жалпы баланы іштен жақсы көре деген. Сен өзің осы балаларға деген махаббатыңды көрсетіп тұрасың ба, әлде іштен жасырып тұрасың ба? Сол мәселе қалай сіздер отбасында? Енді қазір балалардың барлығы алғыр ғой. Не айтқың келіп тұрғанын, жүзіңнен не аңғарылып тұрғанын барлығын баладан жасыра алмайсың. Сондықтан сенің сөзіңнен, сенің оған қараған көзқарасыңнан, істеген іс-әрекетіңнен бала бәрібір түсініп, түйсініп тұрады. Сондықтан мен қазір осы тұста бір балаға деген бір махаббатымды көрсетейін деген ниет болмайды. Бірақ оған деген сөйлегенімнен, я болмаса оған бір ақыл айтудағы ар жағындағы жанашырлығың бәрібір өзі бір табиғи көрініп тұрады ғой. Сондықтан ол жерде бір пәлендей жасандылықтың қажеті жоқ деп ойлаймын. Бар болмысым қалай, баламды бар болмысыммен қалай жақсы көремін, соны көрсетуге тырысамын. Өйткені бала мейірімге, махаббатқа мұқтаж болып өспеу керек деп ойлаймын. Өйткені үйде мейірім көрмеген бала оны сырттан біреуден іздеп тұратын анық қой. Сондықтан әкенің мейіріміне, ананың махаббатына қанып өскен бала кейін қоғамға да бір мейірбан, жүрегі жұмсақ болып өседі деп ойлаймын. Өздеріңіз білетіндей қазір қоғамда да енді мейірімге мұқтаж қоғамда өсіп жатырмыз ғой. Мен енді өзім екі қыздың, бір ұлдың әкесімін. Сондықтан біздің отбасымызда сәл кішкене өзгешелеу. Өйткені балаға қолданған тактиканы бала тәрбиесінде қыз балаға қолдана алмайсың. Оған жаңа дауыс көтере алмайсың, оған жаңа қамшымен тәрбиелей алмайсың дегендей, өзіңнің айтқың келген пікіріңді анасы арқылы айтып жіберу қазақтың ежелден келе жатқан дәстүрі ғой. Сондықтан менің бала тәрбиесіндегі ұстанымым сәл өзгеше. Ол жаңағы ұл бала мен қыз баланың қарым-қатынасына байланысты өзгешелік деп ойлаймын. Мен ешқашан жаңағы барынша енді қол көтермейсің ғой, қыз бала болғаннан кейін қол көтере алмайсың, бұрышқа тұрғызбайсың. Енді бала болғаннан кейін тентектік қылмай тұрмайды, дауыс көтеретін кездер болады. Бірақ бәрібір ұл балаға қарағанда қыз баланың тәрбиесі, қыздың өзі қандай нәзік болса, тәрбиесі де сондай нәзік қой. Сондықтан ат үсті қарамауға тырысамыз енді. Бала көзімізге көрінгеннен бастап оның мейірімге, махаббатқа қанығып өсуін кез келген ата ана қадағалау керек деп ойлаймын. Жандарбек, елмен жиі жолығып тұрасың. Бәріміз енді қазір астанадамыз. Бәрі керемет, бәрі тамаша. Іздеген нәрсеңнің бәрі бар, барлығы дайын. Бірақ осы бала тәрбиесі мәселесінде қаладағы баланың жағдайы қалай, ауылдағы баланың жағдайы қалай? Қаладағы бала неден ұтылып жатыр, ауылдағы бала неден ұтылып жатыр? Осы мәселеге тоқталып өтсең. Мен енді өзімнің балаларыма қарап кейде жаным ашып кетеді. Шын мәнінде бір балалық шақ өзі бір ақ рет берілетін уақыт болса, соның өзі осы қалада төрт қабырғаның ішінде өтіп жатқанына мен кейде ішім ашитыны рас. Қазір қаншама жора жолдастарымыздың үйіне барсақ та осы қаладағы балалардың барлығы, я болмаса бір ойын сауық орталықтарына барсақ, қаланың барлығының балаларының барлығы бір жүздері боп боз болып жүреді ғой. Сондықтан бірнәрсе жетіспей тұрады. Қаншама сен оны домбыра үйірмесіне апарып беріп қой, күреске беріп қой, қызыңды балетке беріп қой, пианиноға беріп қой, бала бос болмасын деген қағидамен жасаған дүниенің өзі бәрібір бір жасанды болып тұрады да. Бірнәрсе жетпей тұрады. Осыған қарап мен кейде ішім ашиды. Қалада жүргенмен барлық техника, барлық әйтеуір үйірмелер қолжетімді болғанмен бір табиғилықтан, бір шынайы күлкіден, риясыз балалық бір ойындардан ажырап қалған сияқты. Оның үстіне қазіргі білім жүйесінің өзі балаларға бір ауырлық тудырып қойды ғой. Баршаға ортақ проблема ғой. Әйтеуір бір жасандылық көп қаланың баласында.
Мәселен, мен осы бір оқиға есіме түсіп, ауылдан мен осы бөлем келді, осы Астанаға қыдырып. Содан мен ханшатыр ойын-сауық орталығын алып барып, енді ауылдың баласына бәрі таңсық қой. Жоғары қабатта жаңағы бүкіл адамдар үйіріліп, жаңағы бір асау бұқаның ойыны бар ғой, тоқпен қосып қояды, құламай тұрсаң саған сыйлық береді. Иә. Ол енді ауылда жаңағы тай үйретіп жүрген бала деп өзі, асау үйретіп жүрген бала. Нағыз маман дейді. Иә, нағыз маман. Сонда ол менен бір 5-6 жас кіші. Сонда менімен қатар үлкен жаңа қаланың жаңа йогуртшы өскен балалар тұр енді. Бәрі құлап жатыр жаңағы жұмсақ батуттың үстінен секіріп құлап жатыр. Сонда мен бөлеме жаңа ақшасын төлеп бөлемді кіргіздім. Содан Бұханың жаңағы жылдамдығын қосты, жаңағы ойын-сауық орталығындағы қыз. Содан ана Бұханың үстінде секіріп тұрып айтады, келесін қоса бер, келесі етті қос дейді де, анаған қанағаттанбай жатыр. Қиын деңгейін өте бер дейді. Сосын қосты, ең жоғарғысына қосты, бүкіл қаланың адамдары жиналып кетті. Бір кезде Бұханың үстінен алып қалды ана бала. Содан алып қалған кезде ана қолындағы жаңағы жібі қажап, қолына қан кетті ана баланың, бөлемнің. Бірақ жіберер емес. Енді ана қаланың балалары енді қолынан аққан кішкентай қанды көріп енді жаңағы шок болып тұр енді. Жедел жәрдем шақырайық деген кезін келіп жатыр да, ол бірақ оны сезіп тұрған жоқ. Ал жаңағы қыздың көзі енді екі көз төрт болып айнып жатыр. Ойбай ана өшіресің бе? Жоқ, өшірме дедім соңына дейін. Сол өшірмеді, соңында осындай бір не сыйлық берді. Барлығы таң қалып жаңағы бөлеме. Өз кішкентай болса не деген, бұл қажыр қайратты бала деп. Сонда негізгі оның физикалық шамасы одан төмен еді, бірақ ауылдың тәрбиесі, ауылдағы орта, жаңа соңына дейін намысты бермеу, әйтпесе оның да жанына батып тұр ғой енді. Бірақ қаншама жұрт қарап тұр мені, осы мен намысқа тұруым керек деген сияқты. Мен ойлаймын осы біздің қаншама олимпиада чемпиондары, қазақтың көк байрағын көтеріп жатқан азаматтардың барлығы физикалық күштен бөлек мені қазір тікелей эфирден бүкіл ауыл жұртшылығы көріп жатыр ғой, намыс деген нәрсе бар ғой деп, көп жетістікке де бір жетуіне осы нәрсе, намыс деген нәрсе бір себеп болған шығар деп ойлаймын. Әйтпесе өзінің жанын күтіп қалған қаланың балалары сол жерде бізден үлкен балалар құлап жатыр ғой енді. Сондықтан мен ойлаймын, қаланың балалары көп жағдайда ұтылып жатқан сияқты. Әйтпесе осы ауылда өскеніне қарап, заманнан кейін қалып қалған баланы көрген жоқпын мен шыны керек. Өйткені кейін барлығы мектеп бітіргеннен кейін ауылдан арман қуып көбінесе қалаға келеді. Сол балалық шағында көре алмаған дүниелердің барлығын кейін көрсе де ол бала ешнәрседен ұтылмайды деп ойлаймын. Иә, үлгереді. Сондықтан біз ерте осы көзі ашылсын, мына заманның ағымына ілеспей қалады, қазір ондай болу керек, мындай болу керек деп баланың барлығын қалаға қарай сенделтіп жіберген сияқтымыз. Бірақ кейін ол балалық шақ деген өзі бір 5 жасыңнан ары кетсе бір 15 жасқа дейін мына заманда. 16 жастан бастап сен баламын деп айта алмайсың, өйткені саған мына заманның жүгі одан сайын ауырлап бара жатыр. Сондықтан аз ғана ғұмырда кішкентай бір балалық шақ деген бөлшектің өзін бір кейін еске алған кезде бір көңілің толатындай, дүниемен еске алған жақсы деп ойлаймын. Ол деген бір ойын сауықпен өткізіп жібер деген нәрсе емес, бірақ әр нәрсе өзінің уақытымен болғаны жақсы ғой. Қазір қаланың балалары жасы 25-ке келсе де, мен бір есіме бір оқиға түсіп жатыр. Бір қағазымды бір неден шығара қойын деп, серекстен шығара қойын деп компьютер ойындарын ойнайтын жерге кірдім. Сонда жасы 30-ға тіпті бала шағасы бар ер жігіттердің өзі кәдімгідей құлағына құлаққап киіп алып сақ бір ойындарды ойнап отыр да, қасына жаңағыдай донерін несін қойып қойған тамақтарын, сөйтсем ол жерде қонып ойнайды екен. Енді ол адамға сен бала тәрбиесі, елдің ертеңі деген әңгімені қалай айтасың? Бұл тіпті біздің кейінгі буынның әбден ұсақталып кеткенінің көрінісі да. Жасын 30-ға келген кезде компьютерлік ойындарды ойнап сол жерде дауласып отырады және тыныш ойнамайды да ол ойынды. Мен бір аз ғана флешкадан шығарып алғаным бір 2 минут кетті ме, кетпеді ме? Айқай-шу, өзінің жаңа тізесінен келетін балалармен дауласып, жоқ, бұл жерде мен бүйтуім керек еді деп. Оның бар өмірлік мақсаты, өмірлік бір жауапкершілікті сезінбей өскен адамның тірлігі деп ойлаймын. Енді одан туған баладан тіпті ірілік күтудің қажеті жоқ та. Енді келер ұрпақ осылай майдалана берсе, біз ертеңгі елдің байрағын кімге тапсырамыз? Сондықтан бір аз ғана қазақи отбасы, аз ғана бөлшек өзінің балаларына шынайы, таза, ұлттық рухқа бай тәрбиені беруге міндеттіміз деп ойлаймын. Ол өзінің отбасында ғана берілген тәрбие ертең елдің, отаныңның бір бөлшегі болып қаланады ғой. Сондықтан ол біздің отбасындағы менталитет емес, бұл ертең елдің менталитеті осылар болады, елдің элитасы осылар болады, елдің
іргетасын қалайтын осылар болады деген бір жауапкершілікті балаларға сезіндіру керек сияқты, менің ойымша.